Қызыл теңіз арқылы Азиядан Еуропаға жөнелтілетін жүк тасымалының құны екі есе өсті. Тауарды тұтынушыларға жеткізу мерзімі де бірнеше күнге ұзарған. Оған себеп хуситтердің Қызыл теңіздегі қақтығысы. Соның салдарынан кеме қатынасы қиындап, халықаралық саудаға кері әсер етіп жатыр дейді сарапшылар. Олардың сөзінше бұл жағдай жаһандық инфляцияның өсуіне әкеп соғады. Айта кетейік, әлем бойынша жүк тасымалының шамамен 12% Қызыл теңіз арқылы өтеді.